ең қауіпті өсімдіктер тізіміне кіретін уқорғасыннан бір күнде үш адам уланып ауруханаға түсті. Науқастардың жүрек қантамыр қызметі бұзылған. Бұл дарыны көп жылдан бері қолданып келеді. Одан кейін мұны температура болғанда, былтырғы ковидте дағы қолданған. Одан бұл жолымен көбірек күш қойып, мұнда көбірек күш қойғанымды өзімді біліп қалдым. Үйде бір екі үш күн температура болып, ауырып, тамақ ауырып, температура көтеріліп, бүткен бойы ауырып, ұйқы қашып, ұшынғаннан ішкенімді ішіп қадымды де жақсы болып қалып. Одан үшінші күні тоқтатып алып жатқан болған, үшінші күні тағы ішуімді басқа тамақтармен біргелі мұны да ішіп. Қазір науқастар жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер айтуынша, олар уқорғасын тұнбасын ішіп, кейінгі күндері дозасын арттырған. Трое больных с отравлением аконитом. Қазір бізде уланған үш адам жатыр. Ерлі-зайыпты екі адам 20 сәуірде түсті. Екеуінің де халі ауыр. Уқорғасыннан уланған адамның жағдайы негізінен жақсы болмайды. Бірінің жасы 69-да, екіншісі 72-де. Жағдайы қанағаттанарлық. Уқорғасыннан уланғанда адам есін жоғалтпайды. Соңына дейін есін біледі. До последнего момента они в сознании. Уқорғасынды коронавирусқа ем ретінде қолдануды 15 сәуірде Facebook арқылы Қырғыз президенті Садыр Жапаров ұсынған. Дәріні емдік дозасын білетін жалғыз адам денсаулық сақтау министрінің сөзінше Жапаров қана. Әлі ешбір сынақтан өтпеген дәрі тұнбасын қазір президент резиденциясында әзірлеп жатыр. Министр сөзінше өсімдік көмегімен жүздеген науқас айығып шыққан. Мы посетили инфекционную больницу. Кеше Садыр Нұрғожолымен инфекциялық ауруханаға барып, біздің әдіспен емделіп жатқан науқастармен сөйлестік. Ұлттық госпитальде Тоқмақ инфекциялық ауруханасында болдық. Уқорғасынмен емделіп жатқандардың бәрі, бір күнде жағдайымыз жақсарды дейді. Жансақтау бөлімінде түскен халі ауыр науқастарға мұны бермейміз, себебі оны ыстық күйінде дәрігер бақылауымен ерікті түрде ішуі керек. Біз берген дәріден біреу өлсе, өзім жауап беремін. Я буду нести ответственность. Қырғызстан бас прокуроры 21 сәуірде бұл кеңесінің салдары болса, оған құқықтық баға беріледі деді. Прокурор дерегенше, Ыстықкөл тамыр атты уқорғасын тұнбасын ішкен 400 адамның ешбірі әзірге уланбаған. Жаппаровтың емдеу әдісін қырғыз дәрігерлері қатты сын қалды. Бұрын денсаулық сақтау министрінің кеңесшісі болған сарапшы мұны орта ғасырға оралу дейді. 2-4 грамма этого растения. Бұл өсімдіктің 2-4 грамма адам өлтіретін доза. Өсімдікті қайнатып, буын жұту, тіпті ең кішкентай мөлшерде болсын тұнбасын пайдалану адам ағзасын қатты улайды. Адам тез өліп кетуі мүмкін. Президент болсын, полиция басшысы болсын, қандай шенеунік айтса да маңызды емес. Бастысы, ол адамның медициналық білімі жоқ. Медициналық білімі жоқ адамның ем туралы айтуға құқығы да, өкілеті де жоқ. Говорить о лечебных вмешательствах. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы клиникалық сынақтан өтпеген препараттың ковидтен емдеуде тиімділігі дәлелденбегенін мәлімдеді. Facebook әлеуметтік желіде жалған ақпарат таратты деп президент Жапаровтың уқорғасын жайлы жазбасына өшіріп тастады. Қырғыз билігі өсімдіктің шипалы екенін дәлелдеу үшін зерттеу жалғасатынын хабарлады. Аян Қалмұрат, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс.